Тұрдық па? Ой, ей, келдік па біз қалаға? Иә, келдік па? Қазір онда. Сәлем, достар, сіздермен бірге мен, Темір Channel, және де бүгін мен қалаға келдім. Міне, қалаға қазір келдім. Енді осы бірінші бөлімі менің. Ой, қазір не болып кетті? Настройкаға кіреміз. Қазір видеоны өзгертіп жіберейін. Иә. Енді, достар, қазір міне біз уже кеш батып та қалыпты. Біз келеміз дегенше. Проездімді төлеп қойдым. Вот, шығамыз енді. Қазір біздің неміз мынау ғой, иә, квартирамыз осы. Бірінші не деп еді, иә? Келдік әйтеуір. Ой, саламатсыз ба? Саламат. Саламатсың ба? Не үшін келдің мына жаққа? Мен, сіз не, мені танымайсыз ба? Жоқ, танымаймын. Атың кім еді? Қазір қарап жүрейін кітаптан. Темір Channel. А, міне таптым, иә, иә, иә. Вот, иә, онда өте бер. Бірінші не екенін білесің ғой, иә? Иә, иә. Мына картаны алып кет. Иә, қазір кіре алмай алып кетейін. Негізі кіргенде осы картаны береді ғой. Шығайын енді. Мына жаққа лифтке көтерілейін. Қазір мына жақтан, а, иә, осы ғой, осы бөлме. Қалғандары басқа біреулердің бөлмесі ғой. Қазір енді мен өзім бөлмеме кіріп таныстырайын сіздерге. Міне, мынау менің зал. Міне, мына жақтан біз дейтін мынандай не телевизор болады, сондай. Телевизор көруге болады, карате ойналатын. Кешіріңіздер. Енді міне мына жақта ұйықтайтын жерім, спальня дегендей. Енді қазір мына жақта нем бар менің, міне. Не, мына жақта да бүйтіп кино қарайтын жер ғой. Мына кино болып жатыр қазір. Махаббат жайлы ма? Индийский кино сериалдар ғой. Міне, мына тамақ жейтін жер. Басқа жерге дым да жоқ. Енді қазір мына картаны мен салып қояйын. Жаңағы Болат ағайдың берген картасын. Мынау керек болып қалады маған. Мен бұл қалаға келдім автобуспен бүгін ғана. Достар, кешіріңіздер. Енді мынаны мен салып қойдым. Қазір бүгін кеш болды, енді ұйықтайын бүгін. Ой, ай, ұйықтайық. Таң атты ма? Таң атпады ма не? Мына қандай жер вообще? Таң атты ма? Ой, енді не істейміз? Таң атпайды вообще. Қайтадан ұйықтайық. Мына таң атпайды ғой вообще. Бүйте салайыншы. Ой, не істеп тұрмын? Таң атпай жатыр. Уф, қорқып жатыр едім вообще, вообще таң атпай қалатын шығар деп. Солай таңды атырып жүрдік. Енді далаға шығып қазір танысайық. Даламен. Үйден танысқан шығарсыңдар. Мына үсті лифт. Мына жақтарда өзімнің үйімде балкон бар. Мына есіктер құлыптаулы, кіруге болмайды. Ой, енді міне шықтық, міне мынау балкон. Мына жақтан қарауға болады екен. Мына жақтан секіріп көрейік. О, аузым ұрған жоқ. Мына жақтан енді секіріп көрейік. Ешқай жерім ауырған жоқ. Мына жақта жұмыс болып жатыр екен. Қазір мына жаққа барып ішіне кіріп көрейік. Қандай жұмыс болып жатыр екен. Кіріп көрейік. Ла-ла-ла. Ей, бала, кет, қазір құлап кетесің ғой. Жоқ, ағай, құламаймын. Міне құламаймын деп айттым ғой. Мына жер не дейді? Кет бар. Жазбадыңдар, маған керегі жоқ ондай. Қазір мынадай шығып алайық. Үстіге көтеріліп. Айттым ғой, ағай, мен құламаймын деп. Ешқай жерім ауырған жоқ. Ай, жаңа жерде ауырып кетті, достар. Только мен өтірік айта салдым ағайға. Ой, мына қисайып жатыр ғой. Ауыстырмай ма? Ауыстырмай ма осы? Қисайып жатқанды. Лифт салып қойған. Енді тез салыңдар шеш, не істеп тұрсыздар өздеріңіз? Қаш. Бу! Қорқытайын. Бу! Ей, бала, сен мені қорқыта алмайсың. Бар одан да үйіне. Түсінді ма? Сөйлесіңіз. Ой, мынаның бәрі ағылшын екен, кетші бар. Ағылшын керек жоқ маған. Ой, мынау Лондонға келмеуім де керек еді осы. Аппақ ағылшын барлығы, ешқайсысын түсінбеймін. Айтып жатқанда. Мынағы қазақша айтқызып жатқаным не ғой, сондай переводчик оларға қойып қойдым. Сосын сонымен айтып енгізіп қойдым ғой. Менде бағдарлама бар, сөйтіп енгізетін қазақшаға айтуға. Бірақ олардың тексттерін оқысаң былай өздерінің ағылшынша. Мынау не екен? Көрейік. Түсіп көрейікші. Түсіп көрейік. Террасуш. Түсіп көрейік. Қазір көріп қоймай тұрғанда ешкім. Ешкім жоқ па? Ешкім жоқ екен. Түсіп көрейік. Мына түсілмей жатыр. Қалай түссек болады екен мына жаққа? О, түстік қой. Мына жер шашылып жатыр ғой, мына не қандай? Мынау канализация ма не? Ой, кешіріңіздер. Мына канализация, фу, мына жер жаман ғой, мына жер. Фу, мына жер жаман екен. Сасып жатыр. Тез-тез жүгірейік, тез, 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 тез. Мына тез-тез шығып кетейікші. Ой, мына жер шығатын жер бар екен. Құрсын енді мына жерге кірмей ақ қояйыншы. Шығайық. Уф, әйтеуір шықтық ау. Қайтадан өзімнің жерімнен шықтым. Мыналарды жауып кетейік, қазір біреулер құлап кетіп. Құрсын, аба, не болып жатыр? Больницаға звондап. Біреулер айтып қояр, мен деп қашып кетті деп. Енді қазір мынаны жауып қояйық. Ой, мына жерден бір мороженое болатын жер бар деп еді ғой. Ой, мына жер. Енді мына жақтан қазір бізге кіру керек. Қазір мына неге? Мына жақта мороженое. Мына жақта мороженое сататын жер бар еді. Осы мороженое сататын жерге кірейік. Мороженое жеп алайық. Қазір мына жаққа отырып мороженое жеп алайық. Мына жаққа міне алмай жатырмын. Бойым дейтін келмейді екен. Оны мороженое мына жерден тұрып жей берейік. Дәмдісін ай мороженыйдың. Енді кете берейік мына жақтан. Бесплатно жеп кеткенсің ғой мороженыйды. Мына жаққа кіріп көрейікші. Мына жақта не ма екен? Мына жер жабық. Че, мына жерден бір дауыстар естіледі. Мына жақта зомби бар сияқты. Зомбилер бар сияқты. Мына жерде машина өтетін жер да. Мына жақ жабық. Иә. Мына жаққа енді кіре. Кеттік, үйімізге барайықшы. Мына жаққа келудің қажеті жоқ, құрсын. Ой. Не істейді екен? А, мына жақта. А, химиямен айналысатын. Сөндіріп тастайын. Мына жақта туалет бар ма екен? Қол жуатын жері бар. Химия жасайтын жері бар. Туалет керек тұр. Тез тез енді ана жаққа барайықшы, мына ағайдан сұрайық. Саламатсыз ба, туалет қаяқта? Мына жақта туалет жоқ. А, жарайды онда. Сау болыңыз.